Видеоны көрмес бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сіздер де, мен де риза болайық. Қайырлы күн! Бүгін декабрь айының 24-і, 2023 жыл. Бүгін бұйырса, осы қонақ үйде, Риксоста, Алматы қаласында әріптестермен, командамен кездесу болғалы жатыр. Осының ішінде міне, осы қонақ үйдің ішінде кездесу болады бұйырса. Ішіне кіріп бара жатырмын. Міне, ішіне кіріп бара жатырмын. Міне, Рикстің ішіне келдім кездесуге әріптестермен және, міне, командамен. Міне, кездесіп жатырмыз Алматы қаласында. Мына местоларыңыз, получается, мына местоларыңыз уходит куда? Осылай кездесу көзбе көз. Перелив на ваш аккаунт. Өзіңізге өзіңіз начинаете переливать. Вот таким образом, получается, вы получаете перелив. Эти аккаунты забиваются основного. И в таком моменте Міне, Алматы қаласында Матик Баскет жобасының әріптестерімен және командамен кездесу осындай керемет жерде өтіп жатыр. Міне, керемет. Міне, әріптестер, команда кездесіп жатыр, міне, танысып, живой. Қайырлы кеш! Міне, Матик Баскет жобасының әріптестерімен, яғни командамен кездесіп отырмын. Міне, асханада отырмыз, заказ беріп қойдық. Керемет асханада, міне, кездесу. Міне, кездесу, танысу, міне. А кейінгі дополнительный жаңағы стратегия бойынша Пакет кабинет. 200-ден асып кеткен, не, бір Первый, әріптесімнің. второй кабинет обязательно. Общий кірген адам саны қазір, міне, 30 мыңға жақындап қалған қазіргі уақытта. Керемет. Первый, Отыз мыңға жеп қоймай, ана жерде Иә. 30 мыңға жеп қоймай, 30 мыңға. Жоқ, вообще Может быть, мне опять взять домашний нормально? 30 мыңға жетеді, иә. Уже 30 мыңға жақындап қалдық уже. Ал мен кіргенде ол қанша болды? 21 бірдеңе мың ба болған? Иә. Есімде жоқ, где-то. Мен өзім 1450-ші болып па кірдім ғой іске сәт, яғни Минимальный максимум. Вывод бізде, минимальный вывод қанша? Екі матик. Екі матик шыға ма, значит, мынаны, мынау при условии 30 партнердің мынау 30% шығып тұрғандықтан, екі матик, в принципе, тез ақ шығады, бірінші тәуліктен бастап шығарамыз. Если былай қарасаңыздар, мысалы, примерно деп айтайын, 15 матикпен тіркелген адамға 30 мың адам түскен кезде, примерно матик шығады делік бір, ну, кейде жеті матик түсіп жатады, кейде бес матик түсіп жатады да. Примерно деп айтайын, жеті матик, мысалы, жеті матик шықса, это уже, считайте, 50% сумма шықты, 50% шықты мына ақшаның, салған ақшаның 50%. Вот, кездесу осылай өтіп жатыр. Уже практически өзінікін. Онлайн бизнес Екінші күні тағы да бір кішкене түссе, сіздерге де жұғысты болсын. Уже полностью Матик мына Баскет жобасы жасай берсін. Вот это и есть гарантия. Бай Это и болайық, есть бай математика. қуатты болайық. Значит, система ол Гүлжан ақшаны ханым. өзіне ұстауға не заинтересован. Сегізінші аккаунтқа то же самое келіп тұр. Қазір айтамын, неге ол келіп тұрғанын қазір айтамын. Қазір команданы көрсетемін, мінекей. 150-ге түсіп тұр. Қатар-қатар түсіп тұр. Әлі, мысалы, кеш болған жоқ, кешке дейін осылар өстіп өстіп жинала береді. Мынау старый не аккаунттар. Осы үшін жұмыс жасауға болады ғой, еңбектен. Сізде мына ақшаны Исатхан алып кете алмайды, потому что оның доступы жоқ бұған. Бұл менің ақшам. Суткасына 1000 доллардан жоғары примерно табыс. Иә. Суткасына. 141 мына жерге түскен. Әшейін. Ал енді қарайық, мына жерде үшінші аккаунтқа Гүлжан қарайық. ханым. Спонсорымыз. Үшінші аккаунт. Міне, Бүлдіршін ханым, миллионер. 92 матик тұр. 80% шығарады. 80%. Үшінші аккаунт. Екінші аккаунтты көрейік. Сіз бәріне 90 шығармайсыз ба сонда? Сіздің неңіз? Разный ғой. Әр аккаунт. Әр аккаунтымның пакеті әртүрлі ғой. Мына жерде 87 матик тұр. Міне. Мұнда менде, мінекей, әлі 5000-ға жеткен жоқ. Әр кошелектің өзінше пакеті бар ғой. Күніне Автореинвест деген бар. Иә, 2000 доллардан күніне жоғары шығады. Табыс табады ғой. Мынаны қараңыздар енді, бірінші аккаунт. Жасап жатыр ма? Менің өзімнің өзімде отдельно осындай перелив кетіп жатыр ғой командаға. Менің өзімнің переливім отдельно кетіп жатыр командаға. Деңгей деңгей болып. Мынау өзінше кетіп жатыр. Сонда бір моментте мынау компания даже менің командама да көмекке кетіп жатыр. Бәрі, бәрі басымыз бірігіп жатыр дегеніміз сол ғой. Мына жерде бір лидер тұр, мысалы, сіз лидер болдыңыз да, сіздің өзіңіздің переливіңіз өзіңіздің командаға обеспечивать етіп жатыр. И менің переливім де сізге барып жетеді со временем, Бір күн потому что мен жетеді, бір сіздің жоғарысында тұрмын. Бір күн жетеді. Иә, күндердің күнде жетеді. Сізге компанияның переливі да жетеді сіздің командаға. Әйтеуір күндердің күнде жетіп барып, ол любой адамды активный доходқа шығарып жібереді. Система сол. Любой адам, даже пассивте отырған адамды не, активқа шығарады. Ал Сонысы керек керемет. болса, Бірақ, әрине, ана прозрачный. 15 личникті қойып қою керек. 15 личник. Условия. Міне, Гүлжан ханыммен кездесіп отырмыз. Бүлдіршін ханым келіп жатыр. Жоқ, қанша болды? Қанша теңге? Міне. Каспийде қаншаға аласыз? 20 мың ба? Қанша? Потому что мына жерде минимальный, видите, бір жерінде 5 Керемет мың бар, бір кездесу жерінде болып 9 жатыр. мың бар, бір жерінде вообще 50 мыңнан бар. Қанша ақшаға аласыз? 5 мыңнан гөрі? 5 мыңға да, онда 5 мыңды қарайсың. Мына жерде 900 деп тұр, 300 алуға болады деген сөз. Міне, биржадан матик алуды үйретіп жатыр 13 матик дей ма? Гүлжан ханым. Қазір курс арзан болып тұр. Бірақ көтеріліп жатыр. Кездесу, встреча. Қазір прям кеше, бүгін арзан болды, енді көтеріліп жатыр. Міне, биржаны үйретіп жатыр матик алуды Бүлдіршін ханымға. Дамасқа барамыз, шарап. Керемет. Түсіріп жатыр. Енді түсіріп жатырмын. Аха. Міне, сәлем айтып жатыр. Сәлем, достар. Міне, алғашқы кездесу. Матикті алдыңыз, қайсы келді ма? Келді ма матигіңіз? Міне, матикті алды, биржадан бірінші рет үйренді. Құтты болсын. Матик баскет жобасы жасай берсін. Осындай кездесуден қалмау керек негізінде. Офлайн, живой кездескенге жетпейді негізінде. Кездесуге шақырған кезде келу керек. Істеріңізге сәттілік. Қоймай шақырып алды ғой бізді. Иә, сол ғой.